Ал Алматыда коронавирус жұқтырғандардың 60% емделіп шыққан. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев үкімет басшысына берген есебінде айтты. 5-ші шілдеден карантин шаралары күшейтіліп, нәтижесінде инфекция жұқтыру өсімі 2,2%-ке төмендеген. Жедел жәрдем шақырулар саны 4 есе, емханаға жүгінушілер саны 2 есе азайған. Сәйкесінше төсек орындардың жартысы босады. Жалпы қалада 6000-дай орынға арналған 27 медицина ұйымы жұмыс істеп тұр. Дегенмен екінші толқынға дайын болу үшін 1000-нан астам науқасқа арналған тағы бірнеше госпиталь ашылмақ. Тамыз айының соңына дейін 500 орынға арналған жаңа көп профильді госпиталь пайдалануға беріледі. Қыркүйектің ортасына дейін 300 төсек орынға арналған тез салынатын тағы да бір модульдік инфекциялық госпитальді іске қосамыз. Келесі аптаның басында құрылыс алаңына шығатын боламыз. 1-ші шілдеден бері қалаға 9 миллион қорап препарат әкелінген. Қазір дәрі-дәрмек қоры жеткілікті, ал медициналық қорғаныс құралдары тамыздың соңына дейін жетеді. Сондай-ақ бюджетпен демеушілер есебінің өкпені жасанды желдету аппаратының 308 данасы, 2000-нан астам оттегі концентраты, 25 жедел жәрдем көлігі жеткізілмек. Бұдан бөлек аталған көліктің тағы 35 данасын алдыру қарастырылуда.